комбинациялы сұлбалар. Алтыншы дәріс. Дәрістің мақсаты. Сумматорлар. Көп разрядты сумматорлар. Компараторлар. Осы құрылғының жұмысымен танысу. Сумматор. Сумматор деп екілік код түрінде берілген сандардың арифметикалық операцияларын орындауға арналған комбинациялы логикалық құрылғы. Сумматорлар арифметикалық логика құрылғының негізгі түйіні болып табылады. Сумматор термині кең көлемді құрылғыларды қамтиды. Қарапайым логикалық схемалардан бастап, күрделі цифрлық түйіндерге дейін. Осы барлық құрылғыларға ортақ болып табылатын қызметі берілген сандардың арифметикалық қосындысын табу. Сумматорлар сөздердің қосындысы микрооперациясын орындайды. Қосу кезінде арифметикалық қосынды операциясы және қосымша операциялар орындалады. Айтылған операциялар ядросы сумматор болып табылатын арифметика логикалық құрылғыларда орындалады. Кіріс санына байланысты жартылай сумматорлар, бір разряд сумматор, қысқаша БС және көп разряд сумматор болып бөлінеді. Көп разрядты сумматорлар тізбектей және параллелді болып келеді. Тізбектей көп разрядты сумматорларда, ал параллел көп разряд сумматорларда қосылғыштар барлық разряд бойынша бір уақытта өңделеді және әр разрядтың өзінің жеке жабдығы болады. Комбинационды сумматорларға жалпы қабылданған сөз мағынасы ретінде комбинациялық тізбегі жатады. Жинақталатын сумматорларда қосылғыштар қорытындысын аккумулятивтік жадысы болады. Бұнда кезекті қосылғыш регистр аккумуляторда жинақталған қорытындысына қосылады. Тактілеу тәсілі бойынша синхронды және асинхронды сумматорлар болып бөлінеді. Синхронды сумматорлардың қосылғыштық мән тәуелсіз қосылғышқа қарсы тұратын тұрақты уақыты болады. Асинхронды сумматорларда операциялардың аяқталу белгісі өңделеді. Максималдық мәннен асы болғандықтан төмендейді. Жартылай сумматорлар деп екі кірісі және шығысы бар құрылғыларды айтамыз. Онда қосынды және тасымалдау сигналдары өңделеді. Мысалы SI, AI плюс BI. Ал PI тен AI плюс BI. Көп разрядты сумматорлар бір разряд сумматорлардың үш кірісі болады. Ал қосылғыш разрядтардың AI-інші және BI-інші қосындысына келтірілген разрядтардың P и минус бір тасымалдауы мен қамтамасыз етіледі. Екіде бірінші кестеде көрсетілген. Кесте жолдар тік жақшалармен қосылған. Аргументтердің инвентарленуі мен ажыратылады. Бұдан сумматорлар мен тасымалдаушылардың функция мәні инвертеленеді. X аргументтің векторын белгілей отырып жабуға болады. Бір разрядты сумматорлар, бір разрядты сумматорлардың үш кірісі болады және ол бір. Бұдан сумматорлардың тасымалдау функциясы инвентарленеді. Екіде бірінші кестеде міне AI, BI, PI плюс минус бір, SI, PI көрсетілген. Бір разрядты екілік сумматорлар жұмыс істеу логикасы келесі екіде екінші кестеде кескінделген. Бір разрядты екілік сумматор екі жартылай сумматор негізінде құрылуы мүмкін. Жартылай сумматор екілік сандардың қосындысын жүзеге асырады.
жартылай сумматор мен толық сумматор схемасы төменде көрсетілген. Көп разрядты сумматорлар. Көп разряд сумматор жасау әдістері. Бірінші тізбектеп қосу, тізбектеп тасымалдау параллель қосу мен, тізбек параллель тасымалдау параллель қосу мен жүзеге асырылады. Мұнда А-сы, А және Б суреттері кескінделген. Көп разряд сандарды қосуға А тізбектеп қосылған, ал басыншы сурет параллель тізбектеп тасымалдаумен қосылған. Тізбектеп қосу үшін барлық разрядтарға ортақ бір сумматор қолданылады. Асыншы сурет. Операндтар А, И және Б екіріс арқылы синхронды кіші разрядтан бастап енгізілу керек. Кідірту тізбегі тасымалдау И плюсдің П, И плюс 1 тақтыға келетін уақыт ұсақтығын сақтай. Яғни қосылатын келесі разрядтың қосынды жұбы келгенше. Кідіртуді Д триггері орындайды. Алғы разрядтағы қосу амалы орындалғаннан кейін түседі. Сигнал бүкіл сумматорлар тізбегі бойынша тарағанша жоғарғы разрядтың шығысында тасымалдану сигналы қалыптаспайды. Мұндай сумматорлардың тең әсерлілігі тасымалдау кедергісімен шектеледі. Компараторлар. Компараторлар салыстыру құрылғысы екі сөз арасындағы қатынасты анықтайды. Басқаларын анықтайтын негізгі қатынастар деп кең және үлкен де айтуға болады. Компараторлар функция белгіленудегі индекстерден көрсетілген шарт сақталса, онда бір мәнін қабылдайды. Мысалы, А тең Б болса, онда F А тең Б тең 1. Ал нөлдік мән қабылдаса, А тең емес В болып есептеледі. Негізгі қатынас ретінде тең және үлкен қабылдаса, онда қалған бұлай жазуға болады. Цифрлық элементтер сериясында ретінде әдетте 3 кірісті компараторлар бар. Олар тең, үлкен және кіші. Төртте бірінші суретті қараңыз. Шығыс функциясының индексіне жазбаны қысқарту үшін тек А сөзі көрсетіледі. Тепе теңдікте салыстыру құрылысы екі сөздің бір аттас разрядтарында заряд бойынша операция негізінде құрылады. Егер де олардың бір аттас разряды тең болса, екеуінде де 0 немесе бірлік болса, онда сөздер тең болады. Разрядтар теңдігінің белгісін мына бір теңдіктерден көруге болады. Ал сөздер теңдігінің белгісін келесі теңдіктен көреміз.
және емес базисінде тепе-теңдіктігі компаратор схема көрсетілген. Бұл тепе-теңдіктегі компаратор схемасы. Бақылау сұрақтары. Бірінші, сумматорлар және көп разрядты сумматорлар құрылғысының жұмысы. Екінші, компаратор құрылғысының жұмысы. Назарларыңызға рахмет.